Мемлекеттік басқару жүйесіндегі өкілеттіліктерді бөлу жөндегі конституциялық реформа құқықтық салада да болады. Мәселен, сот және прокуратура қызметіндегі өзгерістерді айтсақ, енді алда уақытта прокурорлар әкімшілік істерге қатысты сот процестеріне қатыспай, тек мемлекеттік мүддені қорғайтын және болмаса қылмыстық істерге ғана қатысулары мүмкін. Конституцияға енгелі жатқан өзгерістер жайлы сараптамалық орталықтан тікелей қосылып тұрған әріптесім Жұрағат Баман толығырақ айтып береді. Жұрағат, сөз өзіңде. Рахмет, Ғани. Сотқа деген сенімді арттыру үшін конституциядағы заңның 83-ші бабына өзгеріс енуі мүмкін. Нақтыласақ, сот процестерінде отыратын прокурорларға қатысты тармағы талқыланып жатыр. Мысалы, қазір кез келген қылмыстық не болмаса, әкімшілік іс болсын, сотта прокуратура қызметкері процеске қатысуы тиіс. Мәселен, мемлекеттік мүддені қорғауға қатысты жемқорлық деректері немесе терактіге қатысты істерге прокурор аралассын, бірақ үйдегі жанжал не болмаса, жол-көлік апаты, көршілердің мүлік бөлісуі секілді азаматтардың өзі айыптаушы қызметін атқаралатын шаруашылық дауда прокурорлардың қажеті қанша? Мемлекеттік маңыздағы емес әлеуметтік даулы істерді соттың өзі прокурорсыз шеше алмай ма деген сауал туындайды. Әрине, жоғарғы бақылау функциясы прокуратурада қалады. Әдеттегідей азаматтардың шағымдарды прокуратураға жолдау құқығы сақталады. Жаңашыл бастама сот жүргізу жүйесіне не береді? Жоғарғы сот судьясының өзі айтып берсін. Прокурорлардың сот мәжілістеріне, оның үшінде азаматтық істер бойынша сот мәжілістерінде қатысуын азайту туралы мәселелер көтеріліп жатыр. Бұл мәселелерді түпкілікті шешу үшін біздің ата заңымыз әрине конституцияға өзгерістер енгізілу керек. Прокуратураның өкілеттілігі туралы, прокуратура мен сот органдарының арасындағы мәселелер, мәселелердің ең маңыздысы жаңағы конституцияға өзгерістер енгізу арқылы жолымен шешілсе, кейбір мәселелер әр салада заңдар қабылдау жолымен шешілетін болады. Азаматтардың жекеменшік құқығы жөнінде де ата заңға өзгертулер енгізілмек. Енді жекеменшік мүліктің иесі болу аясы анағұрлым кеңеймек. Бұл әлем елдерінде бұрыннан бері бар тәжірибе. Көптеген азаматтарымыздың шет елдерде мүліктері мен есепшоттары бар екенін ескерсек, ондай өзгертулер енгізу уақыт талабы болып отырғаны анық. Мы являемся членами организации. Қазақстан біріккен ұлттар ұйымы секілді ірі ұйымдардың және жалпы шетелдік қауымдастықтардың бір бөлігі екенін ұмытпаған жөн. Дүниежүзілік адам құқықтары жөндегі декларациядағы міндеттерді орындауға келіскенбіз. Сондықтан бірқатар құқықтық мәселе қазақстандықтардың мүддесін елде де сыртта да қорғауға арналуы тиіс. Бұл әлемдік тәжірибеде бар дүние. Ал енді осы конституциялық реформа неге ертерек, не кешірек емес, ал дәл қазір қабылданып отыр дегенге келсек, мамандар ол туралы былай дейді. Елбасы өзіне тиесілі өкілеттіктерді қиын кезде пайдалануына болатын еді. Мысалы, 2008-2009 жылдардағы әлемдік экономикалық дағдарыс жағдайында. Алайда ол кісі бұлай істемеді. Үкіметпен парламенттің өз бетімен жұмыстай алатынын алмайтынын бажалайды. Мәселен, былтыр институционалды бағдарламаларды жүзеге асыру кезінде үкімет пен парламент бірлесіп 60-қа жуық заң қабылдапты. Яғни келісе отырып еңбек етуге болады екен. Елбасының бастамасымен көтерілген конституциялық реформаның бір сыпырасы туралы түйген ойларымыз осындай, Ғани. Сөз өзіңде. Рахмет, Жұрағат. Біз хабарымыз жалғастырайық.